Құрметті елбасы, Қасым-Жомарт Тоқаев, мен Батыс Қазақстан облысы Тасқала ауданының тұрғыны Төлегенов Болат, сізге осы бейне жолдауымды жіберуімнің себебі 2018 жылдан бастап өз басымнан өтіп жатқан заңсыздықтың салдары. 2018 жылы Сырым аудандық сотының судьясы Ботагөз Баймұханова менің туған ағам Төлегенұлы Ескендірді адвокаттармен, прокурормен, тергеушілермен бірге мәмілеге келіп, ұйымдаса отырып соттады. Оған дәлел 61 реттік үкімді бір тәулікте дайындап әкелуі. Және осы үкімнің айыптау актісімен 100% сәйкестігі. Осы үкімде тергеу барысында Боранғалиевтің дайындаған жалған хаттамасында қылмыстық іске қатысы бар деп көрсеткен менің және халықтың малына шектеу қойған маған сот залында ағамның қорғаушысы болып отырған кезде түсіндірме берген жоқ. Бұл малдардың кімге тиесілі екені дәлелдейтін құжат қылмыстық істе тіркеулі. Міне мына құжаттар тіркеліп тұрған. Айыптау актісімен 61 беттік үкімнің 100% сәйкестігі үкім тек көшірме ғана, ал тергеуші адвокат, прокурор және судья бір үлкен ұйымдасқан қылмыстық топ екенін көрсетеді. Ағамды соттауға негіз болған жәбірленушілердің бірі Андиевтің атында ешқашан бірде бір мал тіркелмеген. Міне оның құжаты, оригиналы қылмыстық істе тіркеулі тұр. Жәбірленуші Сейтәлиевке 2018 жылы заң қызметкерлері жаздырып алған арызында көрсетілген 2015 жылдың күзінде жоғалды деген малдары 2015-тің мамыр айында өз пайдасы үшін сатылған. Оған мына құжаттар дәлел. Осындай кешіктіріп жаздырып алынған арыз иелерінің көбісінің атында мал тіркелмеген, ал кей жәбірленушілердің жоғалды деген арызында көрсеткен малдары қазіргі уақытта қораларында тұр. Осының бәрін дәлелдейтін құжаттар сотқа тапсырылды, бірақ үкімде ешқандай қаралмады. Менің қарапайым адаммын. Заңды терең білмейтіндігімді өзім еңбекақысын төлеп отырған адвокатым Абдулла Қырықбаев өзіме қарсы пайдаланып, тергеу кезінде де сот барысында да апелляциялық деңгейге арыз жазғанда өз малыңды сұрап қоспа, ол заңсыз тұр, халық малын өтемін сұрағанда сенің малың екенін сол кезде дәлелдейсің жетеді деді маған. Мен өз уақытымды өткізіп алғанымды 12 октябрь 2019 жылы жеке сот орындаушы қайырып ұялы телефоныма хабарласқан кезде ғана білдім. Қораңа келіп тұрмын, малдарымды көрсет дегенде ғана уақытымды өткізіп алғанымды түсіндім. Кейін ерікті адвокаттардан кеңес алып, қаулының уақытын ұзартуға өзге адвокат жалдап барғанымда нөмірі 27-58-19-00-1-9 қылмыстық іс бойынша менің арызымды кешіктіңіз деп қанағаттандырусыз қалдырды. Сот және құқық қорғау жүйесінде күрделі реформалар азаматтарымыздың құқықтарын қорғаудың және олардың қауіпсіздігін күшейтудің негізгі фактор екенін сіз өзіңіз 2019 жылдың 2 қыркүйек айында Қазақстан халқына жолдаған жолдауыңызды атап көрсеткен болатынсыз. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру бәрімізге ортақ міндет екенін де осы жолдауда көрсетілген. Қазір уақытта жеке сот орындаушысы Қайыров пен қылмыстық істегі жәбірленушілердің адвокаты Қаржауова менің жауапкер қылып азаматтық іс қозғап отыр. Қылмыстық іс Қарате аудандық заң қызметкерлерінің ұйымдасуымен заңсыз өтуіне байланысты әділдік іздеп азаматтық сотты өзімнің тұрақты тұрғылықты жерім Тасқала аудандық сотына қарауына арыздана жүріп қол жеткіздім. Тасқала ауданында сот отырысы бітіп 5 ақпан күні 2020 жылы сот тергеуі өтті. Сот отырысында судья Дүйсенғалиев Асланбек Шарипович Қайыровтың берген талап арызын әңгімелесу уақыты өтіп кетті. Біздің соттың қылмыстық іске қатысы жоқ деп қанағаттандырусыз қалдырды. Осы сотқа мен 17 куә келдім. Олар
менің қорамда тұрған малдардың бұрынғы маған сатқан иелері. Және сол кезде мен Қаратау ауданында тіркеуде болмағаныма байланысты малдарымды атыма тіркей алмағандығымды сол әкімшіліктің бас мамандары Ғабиден Гумаров пен Гүлжан Зүлінің растап отыр. Өзім тіркеуде болмағандықтан 2017 жылдан бастап ағам Төлегенұлы Ескендірдің атына тіркегенімді де осы екі кісі сотта дәлелдеді. Сот тергеуі кезінде малымды танып берем деп келген куәларға ауызша жауаптан да заттай тану жүргізбеді. Мен соттан заттай тану өткізуін сұрағанында қарсылық білдірді. Түскі үзіліс кезінде қысқа уақытта Қайыров пен Дүйсеғалиев Асланбек мәмілеге келген болуы керек. Түстен кейінгі сот отырысы Қайыровтың жалған мәліметтерге негізделіп жазылған арызын қанағаттандырумен басталып, судья сот тергеуін бұрмалап заңсыздыққа жол беруіне байланысты. Сол жерден судья Дүйсеғалиев Асланбекке атот берумен тоқтаттым. Себебі іс бұрынғы арнамен заң қызметкерлерінің ұйымдасып жоғарыдан келген әзір үкімді оқи салуға әзір екені көрініп тұр. Бұл соттан да әділдік болмады. Мен өз жолдауымда сізге өзімнің еліме, отаныма адал еңбекпен 2009-дан 2017 жылға дейін үкіметтің берген мүмкіндіктерін несие алып, адал еңбекпен уақытылы несиемді жауып мойныма асырап отырған 5 баласы бар көп балалы әкемін. Өз еңбек жолымды толықтай Қаратау ауданы аумағында болды. Сол жерде жаңа келген әкім Асантаев Жанаттан басқа мемлекеттік қызметтегі маман басшылар мен қарапайым халық менің куәгерлерім. Өз жұмысымды неден бастап қалай жасағанымды, малды қайдан алып қалай көбейткенімді дәлелдейтін құжаттар азаматтық құқығымды қорғауға жарамады. Себебі 2015 жылы малдар тіркеу кезінде Қаратау ауданына сырға келмеуіне байланысты малдар сырғасыз сатылды. Бұл жөнінде мал дәрігер қуанып қылмыстық іс бойынша сотта айтты. Мінекей соның дәлел құжаты. Мен ешқашанда ешкімнің ала жібін аттамаған әділдік барына ешқашан үміт үзбеген жанмын. Ешкімге пара берем деп есігін қаққым келмейді. Осы жолды маған заң қызметкерлері қайта-қайта көрсетті. Мен көнбегендіктен ағам кінәсіз сотталып кетті. Қазіргі уақытта мен Баймұханованың кесірінен өз жұмысымды жүргізе алмай отырмын. 2019 жылы сатып алған малдарымды тіркеуге малдарға рұқсат бермейді. Сол себепті қазіргі уақытта 100 бас қой 20 бас ірғара тіркеусіз қорамда тұр. Бұл істі судьяның бұрмалау себебі, егер де менің малым арестан алынса, ағамды 8 жылға отырғызған үкімнің күші жойылады. Менің сатып алған малдарымды ағама қарсы дәлел етіп қолданып отыр. Сол себепті заң қызметкерлерінің біріккен ұйымдасқан тобы мені қалайда заңсыз жауаптап, адал малымды тартып алмақ. 8 ай тергеу жүрген кезінде тапсырылған малдарымды иелеріне көрсетілген құжаттармен көре отырып, Баймұханова істі қайта тергеуге жібермей, малдарды шектеу қойып, менің азаматтық құқығымды бұзып үкім шығарды. Бір судьяның білімсіздігінен қате шыққан үкімді бұзуға ешкімнің шамасы келмегендіктен мен 2 жылға жуық уақыт өз еңбегіммен тапқан малдарымды пайдалана алмай отырмын. Сөз соңында айтаным, құрметті елбасы Қасым Жомарт Тоқаев мырза, менің ағам сотталған мен ұры табылмады. Ұрлық жалғасуда. Жәбірленушілердің малдары түгенделмеді. Менің малым да қайтпады. Ендігі жерде шарасыздықтан заң қызметкерлерінің ұйымдасқан тобына қарсы шығар күшті әділдікті сізден күтемін. Сізге менің конституциялық құқығымды қорғайды деген үмітпен жолдау жібердім. Сізден сұрайтыным, белең алған заңсыздыққа шек қойып, менің адал еңбегіммен тапқан бала шағамның нәпақасын қайтарып беруіңізді сұраймын. Сізден өтініп сұрайтыным, осы заңсыздықты жойып, менің азаматтық құқығымды қорғап, әділдік орнатыңыз.
Алайда мен сияқты Қазақстан Республикасының азаматының құқығы қорғалмай, керісінше болып отыр. Сот төреші болу керегі, әділдік қағидасы болу керегі сот саласында сақталмай, әділдік іздеп үлкен үмітпен сізге жазып отырмын. Мен кең байтақ елінде әділдік жоқ дегенге сенбеймін. Әділдік өзіңізден күтемін. Осы жауабымды жақын арада жауап қайтаруыңызды сұраймын. Мінекей мынау дейтін менің қайырыптың арызына қарсылық жазып сотқа тапсырған қағаздарым түгел дейдерлік. Мынау 15-ші жылы Қарата ауданына сырғаның келмеу жөніндегі берілген анықтама. Мынау Боранғалиевтің заңсыз халықтың және менің малымды қойған анықтамасы. Мынау менің өзімнің үкіметтен кәдімгі налогым төліп жұмыс істеп отырған қағазым. Мынау Андированың малы жоқтығының қағазы. Бұл қағаз қылмыстық істе 18-ші томда тіркеліп тұр, 76-ші бетте. Мынау Сейтәлиевтің өзіне сатып жіберген малдарының қағазы. Мынау маған жазып Қаратөбе ауданына жіберіп отырған адвокаттары Қаржауованың арызы. Мынау міне 24-де шығарған Баймұханованың қаулысы.